Ал Ақтөбеде оқушы бала өз сыныптасын пышақтап тастапты. Бұл жолы сөзге келіспей сыныпта төбелес шығарғандар облысқа атағы дардай дарынды балаларға арналған мектеп-интернатының оқушылары. Мұғалімдер 10 сыныпта оқитын екі балада сабақты өте жақсы оқитын үлгілі оқушылар деп отыр. Ал мектепте пышақталған оқушы бір өлімнен аман қалған дейді дәрігерлер. Мектеп башлығы екі бірде озат, тәртіпті оқушыларының арасында бұған дейін келіспеушілік болған емес дейді. Қазір пышақ деген оқушы ауруханада жатса болған жағдайдан кейін қатты қорқып қалған екіншісі атанасының қасына жіберіліпті. Сөздерінше 5-ші сыныптан бері бірге оқып келген балалар бірі екіншісін айтқан балағат сөзін көтере алмай сынып ішінде төбелескен. Алайда оқушыға сұғылған суық қару пышақ болуы мүмкін емес дейді ұстаздары. Жәбірленуші қаланың баласы, жарақаттаған бала, ауылдың баласы. Балағаттап сөз айтты, соны көтер алмадым деп айтады. Ондай кикілжіңнің басы, пышақ болды ма, болмады ма, о жағын білмейміз. Ол бала үйіне барған, сол үйінен сосын ата-аналар жеткізілген. Ал дәрігерлер оқушының кеуде қуысына кірген пышақ деп отыр. Оқушының ауруханаға түскенде жағдайы ауыр болыпты. Дереу ота жасалып, пышақтың кіргенісін тексердік дейді ақалаттылар. Сол жақ кеудес жанында соққасын, ол деген жүрекке жақын болғасын, біздер айталмаймыз, ол деген жүрек зақымдалды, зақымдалған жоқ па деп, сыртқы жарамын. Содан операция алып, жарасын тексеріп, перебей жасап, ол деген кеуде клеткісін алдын қабырғасында жарасы. Плевр қуысына жүрекке жеткен жоқ. Қазір баланы жағдай орташа. Әзірге дәрігерлер оқушыны қашан үйіне жіберетіндер нақты айта алмайды, себебі денесіне кірген пышақ таза болмағандықтан жарасының асқынып кетуінен қауіптеніп отыр. Жанар Қожанова, Бағдат Баймурзин, Информбюро, Ақтөбе облысы.